Мен және де ит. Бүркіт аға, Бүркіт аға, менің артымнан ит қуалады. Қашып үлгердің ба енді? Артымнан ит қуалады дейсің ба? Иә. Ары қарашы. Түш қопсың ғой сен. Жоқ, ол просто тат бас кеткен ғой. Фу, мына жер сас кетті, кетші. Отағасы, ана ит сенің балаң көтін айырып тастайын депті ғой. Да ну на. Чё там, братан, ана велик тебейін деп жүрсің бе? Жоқ, айдайын деп жүрмін. Үй жайша ма? Машинасын қалды просто. Анау менің велигім ғой. Мен саған ананы айғыр дедім ғой. Өлтір қойды ана баланы. Мен саған итті дедім, баланы емес. Біздің үйде ит біреу ғана.